Отағасы, түскі астың да уақыты болып қалыпты. Жүріңіздер, шай ішейік. Оо, жүр балам. Шай ішіп алайық, сонан кейін жалғастырамыз, е? Мә, үйге кіре беріңдер. Оо, жайық. Ассалому алейкум, жігіттер. Сәкен, қалдарың қалай? Амандық, бір тығыз шаруа болып тұр, бәке. Төрлетіңдер. Шай үстінде айтасыңдар шаруаны. Шай ішіп отыратын уақыт жоқ. Василий тау шатқанда жылан шағып алды, бәке. Қап, қиын болған екен, е? Сенің ана дәрігерлік қасиетің бар емес пе? Көмегің қажет болып тұр, бәке. Әрине. Қайда енді ол қазір? Алыс емес. Жарты шақырым жер. Қазір мен керек жарағымды алып алайын. Бәке! Оу! Сен ғана емдік шөптердің қасиетін айыра білетін қандай жақсы? Сәкен көмектес деп жүгіріп келгенде кімге жүгінерімді білмей қалдым тіпті. Адамның күні адаммен деген. Әр уақытта қол ұшын созуға дайынмын. Әйтеуір оған көмектесіп үлгереміз деп үміттенемін. Үлгереміз. Жүріңдер. Қал жағдайың жақсы, денсаулығың жақсы ма? Шүкір. Тұрлыбек, Барлыбек балаларым, жолдарың болсын. Жақсы оқып, үлкен азамат болып оралыңдар. Сендер мына Арасан үйесінен оқуға кетіп бара жатқан тұңғыш қазақтың балаларысыңдар. Сендер бара жатқан Верный қаласында түрлі бастықтардың балалары оқиды. Солардың алдында өздеріңді нығыстап, тік сөйлеп жүріңдер. Гимназист Сыртанов, удивительно и неожиданно было наблюдать за вашими успехами по всем дисциплинам. Особенно среди инородцев. Генерал-губернатор весьма интересуется местными талантами. Вы будете полезны Отечеству. Сендер бара жатқан мына гимназияда шетелдік мұғалімдер болады. Сендер солардан тек жақсы ілім алып, жақсы қасиеттерін бойларыңа сіңдіріп қайтыңдар. Бұл заман шынымен де білімдінікі. И поэтому мне удалось договориться о вашей стипендии на обучение в Санкт-Петербурге. Поздравляю вас. Желаю удачи. Благодарю. Петербурдың салқында жүріп, өкпеме суық тигіздім. Дертім асқынған кезде өмірімнің соңы шығар деп ойлаған. Бірақ мына қош иісті саф ауа, қымыз бен шұбат, жал мен жая аяғымнан тік тұрғызды. Қазір шүкір, бұрынғыдан да тәуірмін. Бір ай болды, қан түкіргенді тоқтаттым. Өзің кінәлісің. Қызды қуып елден бездің. Петербурга барып не тапты осы? Ауырдыңды қайттың. Мен ол жаққа сауық сайран үшін барғам жоқ. Өзің білесің, мына бодандағы елдің қамы үшін бардым. Жарайды, мен қойшы. Анау Василийді қандай жылан шаққан еді? Сары ма, сұр түстісі ме? Мен білмеймін. Сәке, сен көрдің ғой. Білмеймін. Байқамадым. Екі градус оңға. Шегара мына өзен арқылы өтеді. Сонда өзен біздің елдің қарамағында болмақ. Граница неге осы тау арқылы өтпейді? Бабаларымыз кезінде бір сүйем жер үшін күресіп өткен. Ал сен мына өзенді тұтастай бере салғың келе ме? Әрине, көршілер оны тұтасымен алғысы келеді. Ал бірақ өзен олардың иелігіне өтіп кетсе, елдегі шаруаға кесір тиеді. Сосын мен жерлестеріме
туған жұртыма не бетімді айтам? Заманында біздің бабаларымыз жоңғарлармен осы бір ұс топырақ үшін. Мынау жер үшін. Жоңғарлармен 200 жылдай соғысқан, қорғап қалған. Бұл қазақтың жері. Ата жұрты. Шегараны жақсылап тұрып, анықтап сызу керек. Шегара берік болса, бейбіт өмір болады. Бұл қазақтың жері. Жерді қорғау. Ол елді қорғау. Әлгі, Василий қаймаңда қалып еді. Көрінбейді ғой. Жетіп қалдық. Осы жерде болу керек. Мынаның бәрі бір түрлі қызық сияқты. Немене? Қорқып тұрмысың? Мен мыңдаған шақырымдағы Петербурда бейтаныс жұрт ортасында оқыдым. Ал мынау менің өз жерім. Өскен ортам. Кімнен қорқуым керек? Әлде екеуіңнің ойлаған арам ойларың бар ма? Қайдағын айтасың ба? Арамдықпен сенің жолыңды бөгейтіндей. Біз кіміз? Сен халықтың батыры емессің бе? Ішім бір жамандықты сезеді. Не ойларың бар? Ашып айтыңдар ғане. Тау арасына барудың қажеті ме? Біз Барлыбекпен тек сөйлесуіміз керек қой. Жұрт көзіне түспей онымен оңаша сөйлескіміз келеді. Сен былай де. Ана тау шатқалында Василийді жылан шақты де. Олай былай бұл тартқанша оңашада әңгімеміз бар еді деп турасын айта салмаймын ба? Ол Петербурдан келгелі өзін өте сақ ұстайтын болған. Сондықтан Василийді сылтауратып оңаша алып шығуымыз керек. Білмеймін, қалай болады? Не? Маған сенбей тұрсың ба? Ант етейін. Оған ештеңе болмайды. Жарайды. Жақсы, айтайын. Барлыбек. Сен маған мынаны айтшы. Ұлтшылдардың қатарына қосылып, қара халықты империяға қарсы қойдың. Сонымен не таптың? Ана Петербурға барып, қазақты азат етемін деп. Бекер еріккеніңсі. Сонымен мені алдап соқтыңдар ма? Жылан туралы оқиған. Сен ойлап таптың ба? Секен, сен мен тек сөйлескісі келген. Солай ғой, Секе. Жайық, жап саусыңды. Бәке. Бұл әңгіме сенің өмірің үшін маңызды. Бәке. Ал жылан расымен де жоқ. Ал меніңше жылан бар сияқты. Не? Бұлар сен де сатып алған ба? Ей, Барлыбек, сенің өмірің жартысы осы империяның қызметін өтпеді ме? Отставкаға шығарып тастаған соң бізді жамандауға кіріскенің не? Мен көшпелі қыр қазағының өмірін жақсарту үшін қызмет еттім.
Еш уақытта биліктің сойылын соғып, халықты қинамадым. Мұнсырас, қанша жоғарғы лауазымды болса да, елін ұмытқан емес. Жұртқа қол ұшын берді, көмек берді. Қазақтардың өз жерін өзі еркін пайдалану туралы құқығы бар. Мемлекеттік дума сайлауына қазақ депутаттарын ұсыну жергілікті халықтың құқығын қорғау. Баке, дайынсың ба? Тараптар түгел қамтылып, құжаттар дайын болған сияқты. Айтпақшы, естідің бе? Кетер мұрда. Қара жұмысшыларды қолап жатыр. Мұзайыр, сен қозғалды. Біз не? Сол анық, орыстың қара жұмысшыларынан кеміз бе? Жергілікті халықтың құқығы тапталып, мүмкіндік шектелген. Сондықтан да, ендігі жерде қазақтардың талабын айтайық. Императорға, министрге петиция жолдап, наразылық білдірейік. Әке, залда полиция охранкасының адамдар қаптап жүр. Байқашы. Қабырғада да құлақ бар. Немене, өмір бойы қорқып өтеміз бе? Біз қазақпыз. Біз әлі оларға көрсетеміз кім екенімізді. Жөнсіз үркімей, бас көтеріп оянайық. Менің енді ешқандай таңдауым қалмады. Сенің ісіңді губернаторға айттым. Сен енді ана алаш ордалық иттерін не істеп, не қойғанын бізге жеткізіп отыруың керек. Осы ғана ма? Сонда мен өзімнің жақын достарымды, мүдделестерімді сатуым керек пе? Мен туралы ойың осындай ма? Не болды? Сенің бала шағаң бар емес пе? Оларды кімге қалдырмақсың? Әлде ана иттер үшін сондай тәуекелге бармақпысың? Саған тапанша. Саған енді бізге жұмыс істейтініңді дәлелдеуің керек. Біз сен туралы бәрін білеміз. Ана досың осы күнге дейін бәрін айтып келген. Мә. Өлтір оны. Өлтір. Сонда ғана бәрін дәлелдейсің. Кешір. Барлыбек қарағым. Біздің ортамыздағы құжат жағынан аса білімді көп оқыған өзіңсің. Оның үстіне өмір бойы патша кеңсесінің басқарған саяси сауаты жоғары мамансың. Мына сенің конституция жазамын деген ойың маған ұнап отыр. Әлекем, мен оның алғашқы нұсқасын қысқаша жазып та қойдым. Заң жобасы 4 немесе 5 баптан тұрады. Бірінші тарау қазақ елінің жеке болуы турасында. Екінші тарау адам баласының құқы турасында. Үшінші тарау қазақ жері турасында. Ал төртінші тарау сот ісі турасында болмақ. Мынауың стратегиясы аса зор.
платформасы бар кәдімгі заң екен. Енді ең негізгі мәселеге назарыңызды аудартайын. Мен үшінші бапты былай деп жазбаймын. Одан былай қазақ елі Россия мен достастық, яғни аминьон дәрежесіндегі қарым-қатынасты болды. Осылай деп, Еуропаның заңдарындағы ойларын қолдануға тырысып бақтым. Бастапқыда Британия империясының тәжірибесіндегі аминьон дәрежесін байқап көрейік. Мысалы, Австралия. Сосын келесі саяси батыл қадамымыз азаттықты алу болады. Бәрекелді. Алла саған күш-қуат, денсаулық берсін. Алдыңа қойған мақсатыңа жетуге мүмкіндік берсін. Ал қалғаны өзіңе аян. Аман бол, Барлыбек. Рахмет, Әлі. Аман болыңыз. Сені амалсыз көндірген болар. Отбасыңды өлтіремін деп қорқытты ма? Бұларда жүрек жоқ. Шыртқыш хайуан секілді. Секен, мен саған бәрін бүгін шекесіне дейін қалдырмай айттым ғой. Мұның не сен? Сен неге мынаның императорға апарған құжаттары туралы ашып айтпадың? Ол деген, ол біздің қазақтың тағдырын шешетін маңызды дүние еді ғой. Мен қайдан білейін? Маңызды дүние. Бұл сәт менің өмірімдегі батыл шешім шығарар кезең. Орыс патшалығының бодандық құрсауындағы елімді азат етіп, жөнсіз алым-салықтан босатып, жерінің шырайлы жерлерін қара халыққа қайтару керек. Петербурга барам. Императордан осыны талап етем. Қазақтың жері саудаға түспейді. Ата бабаларымның ата жұртын қорғап қалам. Сен өте дұрыс дегенсің. Егер мен императормен кездесіп сырласқан болсам, онда ой қалған ісім зая кетпес еді. Ал мыналар елін сатқан, биліктің лақтырған сүйегіне алданып жүрген көрсе қызарлар. Ей, Барлыбек. Қазір менің қалтамда сені қамауға алатын ордер бар. Егер де отбасың зардап шексін демесең, асу орлығына атып өлтір. Сонда ғана генералдың қасына барып, бұрынғы қызметіңе тағайындалып қаларсың. Сеген, жайық қанша жерден қорқақ, әлжуаз болса да, ол біздің өз бауырымыз, өз қазағымыз емес пе? Оның балалары, отбасы бар. Жоқ. Мен ешқашан өз қазағыма оқ атпаймын. Жайық. Мен сені кештім. Ал мен кешпеймін. Не істедің? Не істедің? Не істедің? Хайуан, сатқын!
сондай ақмақ деп ойладың ба? Сен өз таңдауын жасадың. Енді сен өз еліңе де қызмет етпейсің. Ал сен бүгінгі күнмен ғана өмір сүресің. Бір күні біз аңсаған азаттық орнап, еліміз еркін болады. Ал сен келешек ұрпақтың ұят майына алып, мәңгілік масқара боласың. Менің осы сөздерімді есіңде сақта. Барлыбектің ұлдары Абдулқадыр мен Дәрбек ұзақ уақыт тергеуде жүрді. Дәрбек жазықсыз қуғындалып түрмеге түскен. Барлыбектің ұрпақтары халық жауының ұрпағы емеспіз деп Ұлы Отан соғысына сұранып барған. 1953 жылға дейін Барлыбектің үйіне апта сайын НКВД қызметкерлері келіп үйді тексеріп кететін. Секен патша және совет үкіметінде тыңшы қызметін атқарған. 1943 жылы халық жауы ретінде атылған. Алаштықтардың бәрі қуғын сүргінге ұшырап атылды. Азаттық таңынан саған алаш арыстарының арманы 1991 жылы орындалды. 48 жыл ғана өмір сүрген Барлыбек нағыз патриот, қаһарман ретінде есімізде қалды.